Павлодарда модульдік типтегі жаңа инфекциялық аурухана ашылды. Небәрі екі айдың ішінде бой көтерген нысан жоспарланған уақытта қолданысқа берілді. Стационар қанша орынға шақталған және қандай аппараттармен жабдықталды? Самал Қалиқызы айтсын. Жаңа инфекциялық аурухана өңір басшысы Әбілқайыр Сқақовқа таныстырылды. Облыс әкімі нысанның ішін аралап, медициналық құрылғылармен қамтамасыз етілу жағын көрді. Айта кетейік, жаңа модульдік типтегі инфекциялық аурухананың құрылысы екі ай бұрын басталды. Құрылымы бірнеше блоктан тұрады. Қазіргі заманға сай қажетті аппараттармен толықтай қамтылған. Олардың ішінде реанимация бөлімшесі, шағын операциялық бөлім, ПТР талдаулар жүргізетін зертхана, экспресс зертхана бар. Індет басталған кезде мен сізбен тілдескенмін. Себебі аса ауыр инфекциялар көп уақыт бойы тыныштықта болады, кейін көріне бастайды. Осы кезде медициналық мамандардың бірлесе жұмыс істегені маңызды. Стационардың модульдік блоктарында жеке санитарлық тораптары бар, екі орындық палаталар бар. Заманауи стандарттарға сай бой көтерген госпиталь 24 өкпені жасанды желдету аппаратымен қамтылып, әр төсекке оттегі беру жүйесі тартылды. Бұл өз кезегінде инфекцияның алдын алуға мүмкіндік береді. Жаңа инфекциялық аурухана небәрі екі айдың көлемінде бой көтерді. 200 орынға шақталған, 180-і стационарлы болса, 20-сы интенсивті терапияға арналған. Қазіргі уақытта аурухана науқастарды қабылдауға толығымен дайын, қажетті аппараттардың барлығы жеткізілді, желілердің бәрі толығымен өткізілді. Сондай-ақ инфекциялық стационар, залалсыздандыру барьері, медициналық қалдықтарды ұсақтауға арналған бөлім, электрокардиография, бронхоскопия кабинетімен де қамтылған. Дезинфекциялық барьер қандай да бір инфекцияны әрі қарай таратпауға мүмкіндік береді. Негізгі ғимарат бір қабатты, арнайы модульді блоктардан құрастырылды. Жоба жетекшісінің сөзінше, ғимаратқа сыртқы инженерлік желілер толығымен тартылған, ал құрылыс алаңында 600-ге тарта адам еңбек етті. Нысанның құрылысы тамыз айында басталды. Екі ай ішінде 600 адам жұмыс істеді. Осылайша модульдік блоктардың көмегімен құрылыс осылай тез уақытта бой көтерді. Ауруханаға желілердің барлығы тартылды. Нысан қолданысқа дайын, яғни ыстық су тартылды, жарық жылы өткізілді. Медициналық мекеме Ғалым Сұлтанов атындағы облыстық аурухананың инфекциялық бөлімшесі болып табылады. Бұл жерде науқастар санына байланысты 450-ден астам медициналық маман жұмыс істейтін болады. Олардың 80-і дәрігер, 93-і медбике болса, қалғаны санитарлар мен басқа да медициналық қызметкерлер. Қазіргі қиын уақытта екі айдың ішінде осы аурухана жасалған, оның ішінде 200 төсек орын бар, қазіргі заманға сай аппараттар бар, оның ішінде компьютерлік томограф, цифрлық рентген аппарат, ИВЛ аппараттар, барлық палатаға кислород өткізілген, дәрілер жеткілікті. Біздің ауруханымыз 100% екінші толқына коронавирустық инфекцияға дайын. Елдегі қиын кезеңде осындай модульдік инфекциялық госпитальдардың құрылысы маңызды. Айта кетейік, еліміздің әр аймағында 13 модульдік аурухана салынып жатыр. Атап өтсек, бұндай нысан Алматы, Нұр-Сұлтан, Шымкентте де бой көтеру үстінде. Самал Қалиқызы, Дәулет Қошқарбаев, Ерлан Омашев, ертіс ақпарат.